Вашингтондағы ұлттық хайуанаттар бағында панданың қонжығы алғаш рет жұрт алдына шықты. Сүйкімді қонжықтың есімі Бэй-Бэй деп аталады. Қытай тілінен аударғанда мағынасы асыл қазына дегенді білдіреді. Ол осыдан 5 ай бұрын дүниеге келген. Алғашқыда оның салмағы бар болғаны 140 грамм болса, қазір 6 келіге жетті. Яғни қатарластарынан анағұрлым ірі көрінеді. Оған қоса қонжық өз бетінше тамақ жеуді және доп ойнауды үйреніп алған. Мұнда 300-ге жуық панда тіршілік етеді екен. Ал жабай табиғатта олардың саны 1,5 мыңдай ғана. Оны көріп тамашалағанның өзі ғанибет. Өзім тіпті жылап талдым. Пандаларды өсіру өте күрделі шаруа ғой. Ол жақсы дамып келеді. Енді оған ағашқа өрмелеп үйрену керек. Бұған дейін ондай мүмкіндік болған жоқ. Жақын арада оны ағашы бар жерге ауыстырамыз.